Сәлеметсіздер ме, тыңдаушылар? Бүгін келесі дәрісімізді бастаймыз. Енгізу, шығаруды басқару. Енгізу, шығару адам немесе кез келген басқа ақпарат өңдеу жүйесімен ұсынылатын ақпараттық процестердің және сыртқы әлемнің өзара әрекеттесуін білдіреді. Енгізу бұл жүйе қабылдаған сигнал немесе деректер, ал шығару сигнал немесе деректер арқылы жіберіледі. Енгізу шығаруды орындау кіріс немесе шығыс операцияларын орындауды білдіреді. Енгізу шығару дегеніміз микропроцессор мен негізгі жады және сыртқы құрылғылар қамтитын электрондық есептегіш машина ядро арасындағы деректерді беру. Енгізу шығару құрылғысы екі санатқа бөлінеді: блокты құрылғы және символды құрылғылар. Блокты құрылғы ақпаратты белгілі бір көлемдегі блоктар түрінде сақтау және әр блокта мекенжайы бар болады. Әдетте блоктың өлшемдері 521-ден 32768 байтқа дейін болады. Блокты құрылғының маңызды қасиеті оның әр блогы басқа блоктан тәуелсіз оқылуы мүмкін. Ең көп таралған блокты құрылғылар DVD дискілер және флеш жинақтағыш. Символды құрылғылар ешқандай блокты құрылымсыз таңбалар ағынын қабылдайды немесе қамтамасыз етеді. Ол адрестік емес және іздеу амалын орындамайды. Принтерлер желілік интерфейс қатарлары, тінтуір және дискілерге ұқсас емес басқа да көптеген құрылғылар символды құрылғылар ретінде қарастырылады. Енгізу шығару құрылғылары адаммен немесе басқа жүйемен компьютермен өзара әрекеттесу үшін пайдаланылады. Мысалы, пернетақталар мен тінтуір арнайы компьютерлік енгізу құрылғылары, мониторлар мен принтерлер компьютердің шығыс құрылғылары болып есептеледі. Модемдер мен желілік карталар сияқты компьютерлер арасындағы өзара әрекеттесу үшін құрылғылар әдетте енгізу және шығару құрылғылары ретінде бір мезгілде жұмыс істейді. Сыртқы құрылғы механикалық және электронды құрамдас бөліктерден құралады. Электронды құрамдас бөлігі құрылғы контролері немесе адаптер деп аталады. Механикалық құрамдас бөлік құрылғының өзі болып табылады. Бір қатар контролер бірнеше құрылғыны басқаруы мүмкін. Дербес компьютерлерде кеңейту слоттары баспа немесе жүйелік плата микросхемасы түрінде болады. Операционды жүйе жалпы жағдайда контролермен байланыс орнатады. Контролер қарапайым қызметтерді орындайды. Мысалы, бит ағымдарды байттар құрылған блоктарға түрлендіреді. Бақылау мен қателерді түзеуді де жүзеге асырып отырады. Кеңейту ұяшығы видеокарта, желілік карта немесе дыбыстық карта сияқты компьютерлердің мүмкіндіктерін кеңейту үшін кеңейту картасын ұсынады. Кез келген ұясына сілтеме жасалынған суретте. Кіріс-шығыс жадыны басқару блогы. Операциялық жүйенің негізгі функцияларының бірі компьютерлердің барлық енгізу-шығару құрылғыларын басқару болып табылады. Операциялық жүйе осы құрылғыларға командалар беруі, үзілулерді ұстауы және қателерді өңдеуі қажет. Ол құрылғылар және жүйенің қалған бөліктері арасында қарапайым ыңғайлы интерфейс орнатуы қажет. Есептеуіш машина архитектурасы, енгізу шығару құрылғылары. Мамандар енгізу шығаруды аппаратты қамтамасыз етуді әртүрлі қарастырады. Инженер-электроншылар микросхемаларды, өткізгіштерді, қоректену көздерін, двигательдерді және басқа да физикалық компоненттерді көреді. Бағдарламалаушылар бірінші кезекте интерфейске бағдарламалық қамтамасыз етуге ұсынылған командалар, онымен орындалатын функциялар, аппаратура хабарлай алатын қателерге назар аударады. Коннекторлар жүйелік блокқа әртүрлі перифериялық құрылғыларды қосу үшін қолданылады. Компьютерлік порттардың қосқыштары артқы және алдыңғы панельдерде, ал ноутбуктерде корпустың бүйірлерінде орналасқан. Компьютерге қолданылатын порт атауы электронды техникадан алынған, мұнда енгізу шығару порты, контролер немесе процессор мен жалғанған құрылғы арасында мәліметтер алмасуға арналған аппараттық құралды білдіреді.
Компьютердегі порттар ақпаратты жүйелік блоктан тыс орналасқан құрылғыдан алады және жібереді. Кезгелген компьютерде порттардың минималды жиынтығы бар. Оларсыз ол толық жұмыс істемейді. Жүйелік блокқа қосылған. Қажет болса қосылған порттарды кеңейту арқылы компьютер порттарын ұлғайтуға болады. Есептеуіш машина архитектурасы енгізу шығару құрылғысы бейнеленген. DMA Direct Memory Access контролері, DMA жадқа тікелей қол жеткізу контролері. Көптеген компьютерлер осындай контролерлермен жабдықталған. Көбінесе жүйелер аналық платада орналасқан жалғыз DMA контролерімен жабдықталады. Ол көптеген енгізу шығару құрылғыларында деректер алмасуды басқарады және көбіне параллель түрде орындалуын қамтамасыз етеді. DMA контролердің оқу және жазу үшін процессорға қол жетерлік бірнеше регистрлері бар. Адрес регистрі, байттар есептегіші және бірқатар басқару регистрлері. Соңғысы енгізу шығарудың пайдаланатын порттарын деректермен алмасу бағытын оқу және жазу, алмасу бірлігін байт немесе сөз және бір циклде берілетін байттар санын анықтайды. Енгізу шығару процесін қамтамасыз етуде операциялық жүйеге қойылатын талаптар. Бірінші, нақты құрылғылардың тәуелсіздігі. Екінші, қателерді өңдеуде төменгі деңгейде орындау. Үшінші, деректерді беру синхронды және асинхронды режимдерді қолдану. Төртінші, деректерді буферлеу. Бесінші, құрылғыларды бірігіп пайдалану және арнайы құрылғылар. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.